Өңірде қызылша ауруын жұқтырғандар көбейген. Науқастардың басым бөлігі Жаңаөзен қаласының тұрғындары. 500-ге жуық адам осы індетке шалдыққан. Жағдайдың ушығуын дәрігерлер науқастардың екпе алмауымен байланыстырады. Жыл басынан бері облыста қызылшаға күдікті 2245 жағдай тіркеліп, 1103 адамнан инфекция анықталған. Осыған байланысты 6 айдан 10 айға дейінгі 14300 баланы вакцинациялау басталды. Бұдан басқа 1 жастан 4 жас аралығындағы 40 мыңға жуық баламен 3000-нан астам медицина қызметкеріне екпе салу жоспарланған. Жалпы мамандар өңірде эпидемиологиялық жағдайдың тұрақсыз екенін айтып отыр. Өткені тұмау ауру 10 жағдайға, қызылша 848-ге, көк жөтел сырқаты 83-ке өсті. Қазір өңірде вакцина қоры жеткілікті. Қараша айының соңына дейін өңірге 67000-нан астам вакцина жеткізіледі. Аудандар, қалалар әкімдерге басқарма басшыларына өздерінің күзеттің аясында жұмысты жалғастыру, екпеден бас тартқандардың арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Қазір мына аумалы кезең жаз, күз, қыс. Сондықтан иммунитет әлсіреп, жұқпалы аурулар болсын, қандай да бір аурудың өршіп кету қаупі жоғары. Сондықтан ең бірінші кезекте жеке иммунитетке көңіл бөліңіздер. Дұрыстап тамақтану, таза ауада жүру, көп адамдардың жиналған жеріне бармау мүмкіндігінше, барғанда да сақтану шараларын қабылдау, үлкен жауапкершілікпен қарау керек денсаулыққа. Әркім өзінің денсаулығына сәйкесінше өз арқылы қоғамдағы ахуалға әсер етеді. Соны ескерулеріңізді сұраймын.